10 күнәнің 9-ы тілден екен деп бәріміз біліп айтып жүреміз да, бірақ ол не қалай деп оны ары қарай зерттеп көрмеппін, мысалы мен өзімше. Бірақ оны сіз үшін де біз үшін де имам Ғазали 1000 жыл бұрын тілдің кесапаттарын зерттеп, соның 20 түрлі кесапатын жазып кеткен екен, ойлаңызшы. Соның ең біріншісі не деп ойлайсыз? Сіз не айтсаңыз да таппайсыз деп ойлаймын. Ол ең біріншісі бос сөздер екен, бос сөздер. Неге дейтін болсақ, себебі уақыт біздің құнды қазынамыз екен да. Оны не өзіңе, не өзгеге пайда келтірмей бос сөз жіберетін болсаң, ол өзің өкініп қалатын нәрсе екен да. Тағы мынандай сөздер бар емес пе, андай бос сөз, бос әңгіме жүректі қатайтады деген нәрсе бар. Және де ол қазақтан, мұсылмандықтан бөлек анау 7 навыков высокоэффективных людей деген кітапты жазған Стивен Кови бар ғой, сол кітабында да осыны керемет келтіреді да. Бүйтеді, қызығушылық шеңбері, әсер ету шеңбері дейді да. Қызығушылық шеңберіне жаңағындай политика, Путин, Трамп, әнші, биші, күйшілер кіре береді дейді да. Ал әсер ету аймағы ол нағыз өзі кәдімгі қолмен өзі әсер ете алатын аймағы дейді да. Яғни кім әсер ету аймағымен айналысса, сол өсет, дамиды дейді. Ал кім мынау әшейін қызығушылық аймағында жүре берсе, ол өшетін адамның тірлігі деп айтады да. Ал сіз бос сөз, бос әңгімеге нені жатқызатын едіңіз? Мен мысалы Реал мен Барселона фандарының бір-бірімен қырылысуын осыған жатқызар едім. Сіздің ойыңыз қандай?